Қазақ археологиясының атасы, тарихшы этнограф Әлкей Марғұланның 120 жылдығына арналған республикалық ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Шарада ғылымның археология ғылымына қосқан үлесі мен облыстағы тарихи мәдени мұраны сақтау мәселелері талқыланды. Әлкей Марғұлан бар ғұмырын ғылым жолына арнаған тұлға. 1904 жылы қазіргі Павлодар облысы Баянауыл ауылында дүниеге келген. Бұрынғы Ленинградтағы Шығыс институтына оқуға түсет. Ондағы лекцияларды тыңдап, қазақ халқының тарихы мен мәдениетін жан-жақты зерттейді. Жиынға қатысушылар археологтың тарихи жәдігерлерін тілге тиек етті. Әлкей Марғұланның бастамасымен ең алғашқы 20-ші ғасырдың ортасында 40-шы жылдары, 46-шы жылдары Әлкей ғылым академиясы құрылғаннан кейін бұл кісі Әлкей Марғұлан Хақанұлы үлкен жобалар қолға алды ғой. Соның бірі ең қомақтысы, ең Қазақстанға әйгілісі Беғазы мәдениеті. Қарағанды облысы бойынша Ақсу аюлы екі, Бұғылы екі қорымдары қазіргі республикалық көлемдегі ескерткіштер болып табылады. Осы күні Ұлытау ауданы қазіргі көптеген Талдысай, Милықұдық сияқты көп орындардың негізін ашушы осы Әлкей Марғұлан Хақанұлы болып табылады. Әлкей Марғұлан тарих, археология, этнография, әдебиет пен металлургия саласына қатысты 300-ден астам ғылыми зерттеу жұмысын, 100-ден астам энциклопедиялық мақала жазған. Сондай ақ ұстаздық жолында еңбек етіп, қазақстандық этнографтардың, археологтардың, тарихшылардың бірнеше буынын даярлаған. Оның жетекшілігімен 50-ден аса докторлық және кандидаттық диссертация қорғалды. Еңбектері шет тілдеріне аударылды. Әлкей Марғұлан ғалымдар көшін бастағандардың бірі. Тарихшы академик Манаш Қозыбаев осылай деген. Сонымен қатар жиында өңірде атқарылған археологиялық жұмыстар туралы баяндалды. Жақсы ауданында орналасқан Баубек Батыр қорымында 3 жыл бойы қазба жұмыстарын жүргіздік. Бірегей ескерткіш, оны зерттеу бізге Қазақстан тарихының темір дәуірінің жаңа беттерін ашуға мүмкіндік береді. Ақмола облысында осы археология қазба жұмыстарына 5 жылдың аралығында 80 миллион теңге қаржы бөлінді. Одан қалды 150 жәдігерлер табылды. Мен ойлаймын, осы жұмысты біз әр қарай жалғастырып, жоғарғы деңгейде ұйымдастыра береміз. Биыл Біржан Сал ауданында да археологиялық жұмыстар ұйымдастыру жоспарланған. Самал Ысқақов, Әлішер Шакубаев, Көкше ақпарат.